Мемлекетімізде бүгін пандемия шариатында социалық-экономикалық һәм басқа да тараулардың тұрақлығын сақлап тұру, әсіресе халықтың мүнәсіп тұрмыс тәрзін һәм кәсіпкерлік субъектілерінің нәтижелі жұмыс алып бару үшін қолайлы шариатларды тәмінлеу үлкен әхметке ие. Міне осы мақсетте елімізде 15 август сәнесінен баслап карантин ілажылары басқышпа-басқыш жұмсартылмақта. Әлбетте бұның менен біз арқайынлыққа беріліп қалмауымыз керек екенлігін естен шығармауымыз керек. Хамемізде көптен күтіп пандемия жағдайындағы карантин шектеулеріндегі өзгерістерге асығыслық пенен бар дықатымызды қаратып отырғанымыз хақиқат. Демек, Республика арнаулы комиссиясының нәубеттегі қарары менен санитария талапларына қатаң әмел еткен халда карантин ілажылары жұмсартылып, бір қатар тараулар менен қызмет түрлеріне рухсат етілмекте. Мәселен, 15 августан баслап автотранспорт құралларының күн дауымында толық әрекетленуі, жергілікті авиарейслер менен поездлардың қатынауы тікеленеді. Ашқауада қызмет көрсетуші ұлыма ауқатлану объектілері, ресторан, кафе, асхана, шайханалар жұмыс басылайды. Бұнда әлбетте белгіленген бір қатар талаплар бар. Яғни айтқанда бұл орынларда банкеттер һәм басқа да ғалабалық ләжілерді өткеруге рұқсат беріледі дегені емес. Мемлекеттік емес мектепке шекемгі білімлендіру мекемелері һәм мектептер, сондай-ақ оқу курслары, орайлар жұмысларда қайта тікеленеді. Бұл үшін шұғылланулар уақытын алдынан келісіп алу, сілеушілер менен балалардың саламатлығын тұрақлы қадағалап бару кереклігі көрсетілген. Санатория, пансионатларда демалуды жобаластырып отырғалар, және балалар демалу орайлары, мейманханалар, мейман үйлері, пляжлар, хостеллер, жараға берілетұғын дала хәулілер, һәм басқа да демалу орынлары қызметінен де пайдалануымыз мүмкін. Сондай-ақ 15 августан басылып музейлердің жұмысы, гөзалық салаулары менен шаштаресханалар да спаслайды. 30 адамнан көп болмаған құрамда тек қана жақын ағайын туысқалар менен шаңарақлық той мереке һәм мәресімлерді өткеруіміз де мүмкін. Бұнда һәр дайым есімізден шығармауымыз, ең алдыменен өзіміз, қала берсе жақынларымыздың саламатлығы үшін қатаң әмел етуіміз керек болған талапларды есімізден шығармайық. Карантин қағидалары басқышпа-басқыш жұмсартылып жатыр. Бұл деген сөз коронавирус инфекциясы тамам болды, бізден вирус көтеріліп кетті деген сөз емес. Бұл зәрірліктен келіп шығып жатыр. Себебі өмір дәуам етіп жатыпты, тіршілік дәуам етіп жатыпты. Біз бар екенбіз, тұрмыс жүріп жатқан екен, бізге ішіп жемек керек, азық-ауқат керек, киім кешек керек. Соның үшін біздің әрбіріміз жұмыс істеуіміз керек, өндіріс тоқтамау керек, ауыл қожалық егіндері тәрбиелану керек, жинап алыну керек. Ол біздің қазанымызға түскен кешек ем, әмемізден мейнет етуді талап етеді. Енді осы жерде президентіміз айтқандай, карантин қағидаларына көңіліккен түрде мейнет етіп үйренуіміз керек. Бұның үшін не қылуымыз керек? Бұның үшін нықап тағуды еш үрдістен шығармауымыз керек. Қай уақыт коронавирус инфекциясы көтеріліп кетемен дегенше, нықап тағу, аралықты сақлау, һәм барлық гигиенаны сақлап, қолларды сабынлап жуу. Міне докторлар тарапынан айтылған һәмме қағидаларды бұлжытпай орындау керек. Докторлардың айтып атқан өтініштері сіз менен біз үшін керек. Өзіміздің денсаулығымыз үшін, бала шағамыздың, туысқан туғанларымыздың, ата-анамыздың өмірін сақлап қалу үшін керек. Мен осы жерде жастарға мұрағат етпекшімен, құрметті жастар, сіздер, мәселен, жассыз, кіміңіз 15-те, кіміңіз 20-25-тесіз, сізде коронавирус инфекциясы елеспесіз аяқта өтіп кетуі мүмкін. Ямаса тез 5-6 күнде жазылып кетуі мүмкін. Бірақ сіздің 60-қа шыққан әкеңіз бар. 50-ге шыққан анаңыз бар. Ямаса 80-ден өткен атаңыз, 70-ден өткен кемпір апаңыз бар. Сіз жұқтырған инфекцияға оларға өтсе не болады? Олардың кеселікке қарсы күресу қабілеті аз, иммунитеті әжіз. Сіз атаңызды, ямаса әкеңізді, анаңызды, ямаса кемпір апаңызды көз жұмуына көзіңіз қияма. Әлбетте қимайды. Соның үшін коронавирус инфекциясынан қорғануды һәм өзіңіз үшін, һәм туысқан туғанларыңыз үшін, һәм ата-аналарыңыз үшін барқылла ұстап баруыңыз керек. Осы карантин
қағидаларына әмел қылып жасауға бір үйренуіміз керек деп ойлаймын. Себебі әркімнің өзінің жеке тұрмысындағы мәселен жағдайлары бар, жұмыслары бар. Халқымызда көп адам не жұмыссыз, кем тәмелленген шаңырақтарға, жәрдемге мұқтаж шаңырақтарға көп мемлекеттің тарапынан жәрдемдер де беріліп отырды. Бұлақ бәрі-бәрі һәм нәрсенің шегі бар. Бұл жағы қолдан бергенге қыстаймайды дегенде әрбір инсан өмір дауам еткеннен кейін әрбір инсан өз әмтіршілік үшін әрекет ету керек деп ойлаймын. Сол үшін президентіміз осы қағидаға муафақ карантин қағидаларын әмел қылған алда тұрмыс тәрізімізді соған масластырып жасауға бір шақырып отырды. Сол үшін карантин қағидалары жұмсартылған мен бәрібір әмме халқымыз біргелікте ауызбіршілікті түрде осы кеселікті осы әлетті жеңіп шығуымыз керек. Бұл үшін әлбетте айтылып отырды социалдық тармақтарда, телевидениеде күнде айтылып отырды осы себепсіз үйден шықпау, тек өзің күнделікті өзіңнің зарур болған жұмыстар үшін шығып, һәм әлбетте нақапты шешпеген халда өзің тұрмыс тәрізін дауам етсін деп имканиятлар жаратылып отырды. Мен ойлаймын, Құдай қаласа бір халқымызда елі жақсы күндер алдында бұл бәлені жеңіп шығамыз деп ойлаймыз. Құдай қаласа өмір дауам етеді, халқымызда елімізде тыныштық болып жақсы күндер алдымызда, Құдай қаласа жақсы күндер байрамдар көп бола берсін. Әсте ақырылық пенен жұмсартылып атырған карантин әләжларында Қарақалпақстан Республикасы, уәлаятлар һәм Ташкент қаласы арасында автотранспортлардың қатынауын тікілеу, жәмәтлік транспорт қала һәм қала атрапы жөнелісілерінде автобуслардың жүруі де тікіленеді. Солай екен, бұл дегені жәмәтлік бұрыларда күнделікті тұрмыс тәрізі мәлім дәрежеде қайта жалғанады. Пандемия қаупі елі айрықша халында сақланып тұрғалығын бір мәуірдте есімізден шығармаған жағдайда бізден талап етілетін ғой, һәр қашанғыдан да үтібарлы болу. Көшеде жәмиетлік орынларда медициналық нықапта жүру, аралықты сақлау, жеке гигиенаға тұрақлы әмел ету һәр күнгі ісімізге айлансын.